Тағы да қайырлы түн, қымбат оқырмандар. Бүгін бізде Бағлан Әбдірайымов мен де қонақта тікелей эфирде және бүгінгі тақырып ақ пен қара. Әр адамның бір жарқын жағы және қара жағы болады. Қара жағыңды мойындаған кезде, қара жағыңды қабылдаған кезде жарқын жағың өзінен өзі нұр шашып қоя береді. Жаңа бірінші бөлімде өте келелі дүниелер айтылды. Бағлан мырзаға рахмет айтамын. Сондай бәрін ашық, анық айтып жатқаны осында отырған көп деген адамдар бір керемет тағылым алады деп ойлаймын. Өзім солай қатты үміттенемін енді. Сіздерді қайдам, өзім солай үміттенемін. Қазір Бағлан маған запрос берсін, қосамыз, иә? Қалай сіздерге сұхбат ұнап жатыр ма? Уағалейкумассалам. Қазір міне күтіп жатырмыз. Иә, эфир жақсы болып жатыр және енді күшті қызған сияқты. Өзім негізі осындай сұхбат алғанды өте жақсы көрем. Жақсы көреді екен, сағынып қалған екен. Қазір Бағлан мырзаны күтейік кішкене. Менің ойымша жаңағыдай ақыл айтқаннан гөрі ананы былай істе, мынаны бүйтпе, мынаны сүйтпе дегеннен гөрі шынайы адамның өзінің басында өмірінде қандай болды, иә, соны айтып берсе, сол кезде ол не істеді, қалай істеді, өзіне қандай сұрақтар қойды, одан қалай шықты, иә, сол ана шынайы дейді ғой, өмірлік жизненно. Сондай боямасыз, ешқандай боямасыз соны айтқан кезде ол адамдарға жетеді да, оның өте керемет күші болады. Сондықтан да қазіргі Бағланның айтып жатқан бүкіл өзінің өмірінде болған дүниелер және одан өзін қалай алып шықты, иә, жұлып алып ана жын ойнақтан, қарашақтан қалай алып шықты, соның барлығы көптеген адамға қажетті информация деп ойлаймын. Өйткені көп адам, көптеген адамдар жазады, маскүнемдіктен арылу, құмар ойын, зинақорлық болсын, тәкаппарлық болсын, сол тақырыптың барлығы енді қазір қозғалып жатқан сияқты. Бағлан мырзаны кішкене күтейік. Бәріңізге рахмет, қолдау танытып эфирге қатысып жатқандарыңызға. Біз қосыламыз. Тағы да қайырлы кеш, бәке. Қайырлы кеш. Бір сағат уақыт өтіп кетті. Иә, өтіп кетті тез-тез. Енді міне, енді қызып келе жатқан кезде енді анам, жаңа соңғы айттыңыз ғой, сол ең күшті. Қазір ана елдің барлығы бірдеңе болса техника сұрайды ғой. Анандай техника қандай, мынандай техника қандай. Мен жаңа өзімнің ішімдегі дүние сізбен үндес болғанына қуанып отырмын да. Осындай практика деп айтайықшы мысалы, осыны мен де жасағанымда өмірімде, иә, Алла тағалам, мен топырақпын, мен ешнәрсеге шамам келмейді, мен сондай қаншама уақыт өзімше мен деп жүріппін, мен бірақ мынаны дым білмейді екенмін, мен түк істей алмайды екенмін, өзің жол көрсет, мен болды мойындадым, мен андай ничто дейді ғой, сондай топырақпын, мен ешнәрсеге шамам келмейді. Мына нәрсені байқадыңыз ба? Көпшіліктің арасында мынандай нәрсе бар, қанша құлшылығын жасап мұсылманмын деп жүрген кезде де бәрібір құдайды мойындай алмайтын сондай адам баласында өсіп сондай кішкентай бір тәкаппарлығы бар, иә, құдай бар деп айтады, бірақ шындығына келген кезде мойындай алмайды. Білмеймін, қайдан келген кісілік, қайдан келген тәкаппарлық ол. Мен де өзімді кейде қазір байқайтын болдым, осы нәрсе екен негізгі, сол тәкаппарлық қой негізі адамды құртып жүрген. Иә, жаңағы Бағлан бәке сіздің айтқан сол жаңағы Алла тағалаға сол айттым деген, мен өзімнің практикамда мен бұны қабылдау мойынсыну деп атадым да. Қабылдау мойынсыну, яғни сен біттің, міне мойындайсың да, мойындадым бітті деген кезде жаңағы тәкаппарлығыңның барлығын алып төгіп тастайсың ғой, болды мен ешкім емеспін. Не болмаса біреу сені мысалы жынды деп айтуы мүмкін, иә, ей жынды десе сен қарайсыңдай, кім ей мен жынды деп тұрған, не болмаса біреу сен туралы бүйтіп айт десе, алып келіңдерші оны маған, ол кім екен деген сияқты. Бұл да тәкаппарлық қой. Бірақ та сен біреу жынды десе, сен қарап, а жарайды, иә мен жындымын ғой деп айту, бұл екінің бірінің қолынан келмейді де, иә мен ақымақпын, иә мен шынымен дым білмейді екенмін, сен мықтысың деп. Енді бұл шынымен ақ адамға бір рухани ілім арқылы сол жүректің көзі ашылғанда келеді деп ойлаймын. Балан жаңа өте күшті
Я өте күшті айттыңыз, ана. Ана Инстаграмды көргенде де, я кейде болады, мәссаған мыналар мынандай істеп жатыр екен, мынаның мынандай подписчигі бар екен. Сол кезде мысалы, бұл бір қызғаныштан да туындады ма, мен не істеп жүрмін, мен неге мынаны істемей жатырмын деген. Жа, елдің Енді өмірін аңдып айтам да, бұл қандай ауру өзі, елдің өмірін аңдып. адам өзі бір сәтсіздікке ұшыраған кезде, қолынан бір іс келмей жатқан кезде, бір белгілі бір жетістікке, нәтижеге жете алмай жатқан кезде, сондай қызғаныш пайда бола ма деген менде ой келді. Өйткені ол да менің де басымда болды. Өйткені өзіңнің қолыңнан келмей жатыр, бірақ соны басқа біреулер жасап жүрді. Сол кезде кәдімгідей пендешілік, ол қызғаныш болады екен, ол заңдылық екен. Ал енді бұл қызғанышты, бұл пендешілікті қалай қоясың? Тура жаңағы айналып келгендей сол мәселе. Ешкімді негізі мынаны түсіну керек екен да. Біздің оқырмандардың арасынан да, жәке мысалы өзіңізбен де, басқа кісілермен де танымал танымал емес, звезда звезда емес, тұлға тұлға емес, біздің барлығымыздың, біз бірдейміз да. Біз ананың құрсағында жарық дүниеге шыр етіп келген кезде, кіндігіміз қиылған кезде біз бәріміз бірдей боламыз. Маңдайымыз сәждеге барған кезде біз бәріміз бірдей боламыз. Сосын кейін дәм тұзың таусылғаннан кейін, ақ кебінге оралғаннан кейін, үш жеріңнен бес жеріңнен буылғаннан кейін бәріміз біз бірдей боламыз. Сол сияқты өзіміз де сөзді қатырамыз ғой, Құдай өлсін деп жаратып па деп қойып. Шыннан Құдай өлсін деп жаратпаған, әркімге әртүрлі ризық несібе берген, әркімге әртүрлі талант берген, әркімге әртүрлі қабілет берген. Сол талантыңды, сол қабілетіңді ішіңде тұншықтырып, соны жарыққа шығара алмасаң, яғни ол сенде де бар нәрсе еді, ол соны өзің енді қолдана алмай жатсың, бірақ соны басқа біреулер істеп жүрген кезде бұл қызғаныш, бұл көре алмаушылық, бұл содан туындай ма деген, бұл өзімнің жеке пікірім. Ал енді мысалға өзі бір жетістікке жетіп, өзінің ісімен, сүйікті кәсібімен айналысып жүрген адамдарды қарайтын болсаң, біреудің өмірі біреуге ол қызық емес, оның уақыты да жоқ. Қарайтын болса, кемшілігін көре ме, сын қылып айтады, немесе бір қате жерін көретін болса түзулеп жібереді. Яғни адами тұрғыда дұрыс әңгіме өрбіте алады, дұрыс пікір жаза алады. Ал енді жаңағыдай кері тартпа болатын болса, ол тура жаңағыдай мен сияқты болғандай, әйтпесем Шынтуайтына айтына келгенде маған ешкім келіп, мен өмірім талқан шығарған жоқ қой. Негізі өзім жасаған нәрсем, өзім бәрін бүлдіріп отқан, бәріне өзім кінәлі негізі айналып келген кезде. Дәл осы тұрғыда мысалға Мағжан Жұмабаевтың мына бір өлеңі қатты кәдімгідей күш берді де. Не дейтін еді, жаңағыдай тағдыр қылды деулерді шығарамын сөзімнен деп, өзім қылды деулерді таса қылмын көзімнен дейді. Яғни әр адамның өзінің тағдырына, жақсы өмір сүруіне тікелей байланысты. Ол өзіңнің кезіндегі кертартпалығың, өзіңнің жаңағыдай қулығың, алдағаның, аманатқа қиянат жасағаның, біреудің ала жібін аттағаның, бәрі айналып келгенде, бәрі өзіңнің алдынан, не ексең соны орасың алдынан, кесір болып шыға келеді. Ал енді бағана тура айтып отырғанымыздай, бұл жастық шағында қателесіп тәубеңе келген нәрсе. Кеше Омар ағамыз да айтып еді, Шалақының айтқандай, жігіттердің жастық шағында тәубеге келгені жақсы деп. Өйткені көп нәрсені өзгертуге, көп нәрсені орнына келтіруге мүмкіндік күшті. Сондықтан Құдай ешкімді өлсін деп жаратпаған. Бізбенен сізге бір төрт құлақ беріп, немесе сегіз аяқ беріп, төрт бес мұрын берген жоқ, мысалға артық демалатын, үш төрт ауыз берген жоқ, артық сөйлейтін, он шақты көз берген жоқ, артық көретін. Бізде бәріміз бірдейміз. Бірақ мәселе, кім қалай ізденісте, кім қалай деңгейде өмір сүріп жатыр, соған жауап табуда деп ойлаймын. Рахмет. Балан, тағы да бір мынандай сұхбатыңызды оқыдым. Жаңағыдай казино ойнасаң ойна, бірақ та соның 10% барып садақаға бер. Сондай бір енді міскін ғаріп адам тауып ал да өз қолыңмен апарып бер, өз аяғыңмен. Сол кезде сен соны түсінесің деп. Соны сіз солай шынымен дедіңіз ба? Және сол кезде нені сезіндіңіз? Ол қалай көмектесті? Бұл енді өзімізде қайырымдылыққа бет бұрғаннан кейінгі айтып жатқаным ғой. Бұл өзім жеке жасаған жоқпын. Менің осы VIP клиент болып ойнап жүрген өзімнің замандасым, бауырымыз бар, өте жағдайы жақсы, бақуатты жігіт. Яғни казиноға барып ойнаған кезде ол 40-50 мың доллармен ойнайды.
Yani сол жігіттен көп біз көп әңгімелесіп жүрген кезде кезінде бірге ойнап жүрдік. Сол кезде осы туралы біз кездескен кезде осы туралы тақырыпта әңгіме өріп өткен кезде сонда мен айтқам, егер шыннан қойғыңыз келетін болса, сіз осыны бір жүзеге асырыңыз деп. Сол жігіт жүзеге асырып сол есін жиып алды. Неге дейсіз ғой? Яғни бұл күніге кешке қарай жұмыста отырған кезде телефон арқылы достарыменен сөйлеседі. Достарыменен сөйлесіп отырады да, бүгін пятница, бүгін астында осындай розыгрыштар болады, мынандай билет бар, бүгін барайық, мынаншадан шығарып барып ойнайық деген кезде, бұлар жақсы жақсы деп кешке қарай солай пландап алады да, керек қаражатты алып кешке қарай ойынға кетеді. Яғни соны енді мен айттым, сіз ойынға баратын кезде ол осылай әңгіме болады ғой, иә болады. Енді жұмыста уақыт өткізетін кезде телефон шұқылап отырасыз, иә шұқылайын. Ана нөмірін қарайсың, мына нөмірін қарайсың, иә қарайын. Енді сіз шыныман мұқтаж адамды тауып алыңыз дедім да, шыныман. Біреуді анау інішектерді бір врачкаларды жіберіп көріп кеш, біліп кеш емес. Өзің тауып ал. Сөйт та өзің тауып ал. Бүгін мақұл жұма ма, кешкі розыгрышқа барайын да болсын, қалтаңда 30 мың доллар ақша бар. Еркекше сұрақ қояйын дедім, бір садақа көшеде қайыр сұрап тұрған кісілерге 100 доллар берген кезің есіңде ма десем, ойланып қалады басын қасиды. Яғни есінде жоқ, қанша ол ақшасы болып тұрса да 10 мың теңге, 5 мың теңге былай бере береді. Бірақ ол кез келген адам бере береді. Ол бары да, жоғы да, байды, кедейді бере береді. Мына бағлан не өтірік айтып жатсың деді. Ой жаным сол. Бағдат. Сөйтіп сол жігіт кешкісін қалтасында 30 мың доллар болған, сондай мұқтаж жанды тауып алып 3 мың доллар үйіне кірген кезде анау временкіге кірген, временкінің бәрі сыр сасып кеткен. Кір қожалақ балдар шыққан алдынан, жұлым жұлым шыққан келіншек шыққан, ана жас келіншек бірақ до того өмірдің тауқыметінен қартайып кеткен, төрде бір қария кісі жатыр, орнына төсек тартып жатқан, тұра алмайтын, ана үйдің ішінде кәдімгідей бір не дейтін еді, бір сыр істің иісі бар, сосын кейін ана нәжістің иісі бар. Мен сондай өмір сүріп жатқан үйге барған ғой. Сөйткен кезде кешкісін күйеуі келген үйге, дәл сонымен бірге келіп қалған күйеуі кірген кезде күйеуінің дейді анау до того бұл да мынандай ілмиіп арық қолдарының бәрі күс күс болып кеткен. Сонда өзіңіз ойлаңызшы, өмір бойы сондай бишаралық жандай жаман күйде өмір сүріп жатқан кезде ана жігіт келеді да қалтасынан шықырлатып 3 мың доллар санап берген ғой жәке. 3 мың доллар санап берген кезде анау бала шағалары дейді анау өмір анау ондай ақша көрмеген ана әйел тіптің өзі қоярға жер таппай қалды дейді. Еркек байқұс көзінен жас шығып кетті дейді. Е, ан шынымен қиналып жатқан жандар ғой ана кісілер. Сөйтеді да бұл жай ғана қарыз емес, ана еще қорқып тұр дейді аналар. Жоқ, бұл қарыз да емес, басқа емес, бұл менің сізге адами көмегім деп 3 мың доллар тастап кеткен. Содан бұл жаңағыдай 71 километрге дейін барғанға дейін ана лента көзінің алдында тұрған. Содан ішке кіреді, казиноға кірген кезде бұлар 1 долларды берген жаңа фишкеге айырбастау үшін, сонымен жаңа фишканы алып қояйын десе бағана картинка көзінің алдында тұрып алады ғой анау. Сонда бітті, міне адамның ішкі мына жүрек бейшара жақсылық істеуді қалап тұрады ғой. Мына жүрек әбден жамандыққа тұншығып қалған кезде адамға бәрібір бәрібір болып кетеді. Енді ананы жасады, яғни жүрегі қуанып тұр да, сөйтеді да бұны ақырында бұл әдетке айналдырады. Әр жұма сайын әдетке айналдырады, әдетке айналдырады. 3 айдың ішінде кейін бір тағы да бір отырып сөйлескен кезде, бәке сен дейді құдайдың бере салған баласысың ғой дейді да. Неге дейді, сен айтқан нәрсеңді мен соны істедім дейді. Басында істедім, бірақ немқұрайлы қарап жүрген едім, бірақ шынайы ниетпен жасап едім. Еңсемді жиып алдым. Қаншама жіберген ақшамның бәрін есептедім. Сенесіз бе? Миллион доллардай ақша жіберіп қойған ғой. Қасындағы жүрген жігіттердің барлығы бар дейді. Топырлап жүреді, барады, бірі кальян шегеді, бірі тамақ жейді, ана жер неше түрлі тамақ. Ұтсаң, ой красавчиксің братан деп айтады дейді, бүйтеді бүйтеді. Бірақ сол қасындағы топырлап жүрген балалардың барлығы бір ауыз, мынауың дұрыс емес сенің, анауың дұрыс емес, братан үйтіңіз бүйтіңіз деп ешқайсысы жол көрсеткен жоқ. Бірақ қалай сенің әңгімеңе құлақ асып қалғаныма мен таң қалып отырмын деп маған алғыс білдіреді де, мен айтамын ол брат, ол өзің әрекет жасадың, өзің қадам жасадың, енді алла тағала просто мен саған себепкер қоя салды. Бітті мәселе сода сол. Өйткені өзің алла тағалаға қарай қадам жасадыңыз, жолын сұрадыңыз, сөйттіңіз де бітті.
мени сизге жибере салт, экимиз кездеше салт, Алла Тагала аузыма сөз салып бере салт, сонун жасадыңыз. Осы нерседен кийин мен кадимдей ошо бир акпен кара сабак өткөн кезде де, башка болгон кезде де, башка да ошо адашкан бабаларга осы нерсени айтам. Ал энди сиз өзүңүз де билип жүрсүз го, 3000 доллар садака беретин адам көргөнсүз бе өмүрдө? Редкий случай мисалга. Берет, я 100 доллар берет, калтырап дирилдеп мисалга. Одан кийин не дейт, неден андай бир бирөөдүн окуун төлөй салуу, үйтө салуу, бүтө салуу маселелер бул энди и так да жасап жатыр го. Бирок энди мына өзүнүн тикелей руханиятына келген кезде, тикелей өзүнүн эңсесин көтөрүү үчүн, эңсесин эсин жыюу үчүн осындай аракеттерге баратын болсо, бул кадимдей жүрөк көзү негизи содон ашылат. Ана орустардын наркомания лечится, игромания не лечится деген аңгемелердин баарлыгы ол ол онсуз да бир 300 жыл орустардан таяк жеп, бейшара сүмөлөк кылып жиберген орустардын саясатына әлі жетип келе жатырмыз. Сол сонун ичинде бул да бир сол бир кичкентай махал мәтели ма деген менде сондай ой калыпташты. Менде ол наркомандар әрине емделет, өйткени оларда накты диагноз бар, накты коюлатын системасы бар, накты коюлатын уколу бар, накты жататын реабилитационный центрлер бар. Ал энди бул игромания тууралы мындай реабилитационный центрлер бар. Булар өкүнүчкө орай натыйжа бермейт. Неге? Өйткени булардын ошол жердеги эмдөөчүлөрдүн бул башынан өтпөгөндүктөн, жаттап алып, окуп алып айткандыктан бул баары бир жүрөктөн чыккан сөз жүрөккө жетпейтин секилди, бул эч кандай кээде бир асери бермейтин тустары бар. Сол сыяктуу менин так коса кетейин деген бул негизи эмделмейт деген сөз. Осы бір мақалды жаттап аламыз да, сосын кейін біз үмітті үзе саламыз. Қойш, болды мынау адам болмайды деп адам қатарынан шығарып тастаймыз да, сөйтіп өзі тұншығып жүрген адамды біз одан бетер ары қарай балотаға батырып тастаймыз. Ал негізі осы сөзді жоққа шығарып, ол емделетініне көз жеткізу керек. Ол емделетінде оның нақты уколы да жоқ, оның нақты таблеткасы да жоқ. Оның ең бірінші нәрсесі оның ішіндегі былықпайларының барлығын сыртқа сырласып отырып шығарып алу керек. Запыран болады ғой мына іште асқазанды ауыртатын, сол сияқты ішкі нәрселердің бәрін сыртқа суырып алу керек. Сосын кейін бүкіл айыбы бар, біреудің абидасы бар, бүкіл косяктарын бәрін сыртқа шығару керек та, сөйту керек та, оған бір жақсылықтың әдемі рухани нәрселердің дәнін егу керек, ортасын өзгерту керек. Енді ол шаруалары көп, сондықтан тура бағанағы айтқанымыздай мұсылмандық әсте әсте өзі ақырын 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 адам қайтып өзі қалыпқа келіп алады. Ол бір чудамен емделіп кету, қойып кете салу деген нәрсе ол. Ол жоқ нәрсе. Бұның емі тек рухани ем. Өте жақсы. Бағана өзіңіз айтып кеттіңіз, 200 мың доллар қарыздандым. Сосын барып, одан кейін тағы бір сұхбаттарыңызда көрдім. Одан кейін ол 40 мың доллар болып қалды. Енді қарызыңыздың бәрінен құтылдыңыз ба сол казинода жегізген? Қалай дейсіз? Басында қарызыңыз 200 мың доллар болды, иә? Одан кейін бір сұхбатыңызда көрдім, 40 мың доллар қалған. Барлығы бітті ма? Казинода жегізген бүкіл ақшаны қазір өтеп болдыңыз ба? Жоқ, 25 мың, 9,5 мың, осы бір екеуі қалып тұр. Енді карантин біткеннен кейін қайтадан әрекетке көшіп, құдай қаласа, бұны да ретке келтіремін. Бұл қарызды құтылу үшін менде кәдімгідей бір 3 жылдай уақыт кетіпті, кәдімгі қарыз құтылу. Одан кейін мына игроктардың тағы да бір қателесетіні, қарызды уды уғайтарады деген сияқты бір жалған психологияны басқа құйып алады да, қолым шығып кетсе бәрін қайтарам деп өзі ақырындап анадан қарыз алып, мынадан қарыз алып, сөйтіп ақырын ақырын замаскіде жүріп, бұлар балотаға кіріп кетеді, негізі өзі жақсы біледі. Сондықтан кім қандай деңгейде ойнап жатып, дәл сол жерден тоқтату керек та. Яғни ойын ойнаған кезде азғантай ақшамен ставка қойып, үлкен сумма коэффициентпен, үлкен ставкамен крупный ақша ұтқан секілді ондай чудо өмірде болмайтынын ол негізі мойындау керек. Яғни қазақ айтқандай баспен істеген нәрсені мойынмен көтеру керек. Ары қарай енді бұл мынау ойын мәселесін тоқтатқаннан кейін ары қарай тағы екінші этабы бар, ол қарыз құтылу жолдары. Қарыз құтылу жолдарды да оған да құдай қаласа екінші кітаптың басын бастап жатырмыз. Өйткені шын ойланып қарасам неше түрлі трагедиялар болған, комедиялар болған, бір сондай бір оқиғалар болды. Неге бұны да бір қарыз мәселесіне кітап қылып жазбасқа? Өйткені шынымен қарыз құтылу үшін де оңай емес.
күніге саған бес адам звондайды, біреу е итсің, біреу шошқасың, біреу сен анандайсың, сен мұндайсың, есік алдыңа келіп бандиттер келіп тұратын болса, қайта қайта неден органдардан саған заявление түсті деп шақырып тұратын болса, одан кейін қарыз адам саған звондап 2 сағат саған былапытын жегізетін болса, әрқайсысымен солай сөйлесе беретін болсаң, адам кәдімгідей шатасып шайқалып жібереді кәдімгідей. Бұның барлығына кәдімгідей сабыр керек. Кіммен қалай сөйлестім, қандай шешім қабылдандым, қандай айла қолдандым, кіммен кімді жолықтырдым, қалай сендірдім, қалай көндірдім деген сияқты бір жүрген схемалар бар кәдімгідей. Соны бір пайдасы болар деген ниетте негізі алдағы уақытта соны жасап дайындап жүрмін. О, керемет, ниетіңіз қабыл болсын, осы ниетке жетіңіз. Бұл Рахмет, қарыз, рахмет. иә, қарыз проблемасы, қарызды осы жалпы трагедиясы деп айтайықшы, бүкіл қазақ қауымына өте қажет. Әйтеуір адамдар андай көмек сұрауға мәжбүр да, маған бере қойыңызшы. Енді қазір Инстаграм бәрі көмек сұрайды, бірақ та шынымен ақ ойланып осы қарызды мен қалай құтыламын, я Алла тағалам ниет еттім, болмаса басқа қандай жолы бар деп ешкім ізденбейді де, әйтеуір басқа біреу әкеліп сол қарыздың біршама жақсысын бере салса, жартысын, қарызы бітіп қалатын сияқты да, бірақ ол бітпейді ғой. Сондықтан бағлан сізден шынымен ақ сол кітапты күтеміз. Бұл енді бір бомбический, бір термоядерный кітап болады деп ойлаймын. Сол ниетіңізге жетіңіз, Бұйырса, осы иә, біз кітап. сол Аха. Бақытжан Бұқарбай енді өз ісінің маманы ғой, сол Бәкең екеуміз отырып осы бір жасап жатырмыз. Бұл жақсы болады деген ойдамын, өйткені мынандай бір қызық ақпарат бар екен. Біз енді қанша 18 миллион халықпыз ба, соның 18 миллионның ішінде 6 миллионы қарыз екен. 6 миллион адам қарыз екен, 6 миллион адамның 80% осындай ойынға, тойға, телефонға, машинаға, үйге, яғни жан рахаты үшін 80% солай алынған екен. Бұл ресми ақпарат. Ал 20% жаңағыдай операция жасауға бір шұғыл жағдайда бір шаруа шешу үшін алынады екен да. Яғни бұл да бір қарызға кіру, қарыз болып жүру бір қалай деп айтсақ болады, бір ұлттық дәстүріміз секілді болып кеткен сияқты. Иә, қарыз алу, кредит алу. Негізі осы, иә, адамды өзіне байлау ғой. Былайша айтқанда, адамдардың бойында қарызы көп болса, кредит көп болса, ол басқа нәрсені ойлай алмайды да. Оған сенің рухани әңгімең, анау мынау ешнәрсе әсер етпейді де, тек қана сол нәрсе тұрады. Мысалы, жұмысын істеу керек, ол ақшаны табу керек. Көбінесе адамдар жаңағындай өздері айлықтарынан көп алып алады да, не болмаса өзі табатын табыстан көп, жаңа сіз айтқан сияқты, қораға кіріп кетеді де, сосын соны өтей алмай жүреді де. Енді осы кітап шықса, менің ойымша осы бір керемет жауап болады деп ойлаймын. Не, Қымбатты оны оқырмандар, енді қарызды құтылуды бәрі біледі, қарызды құтылуды бәрі біледі. Бірақ не керек кішкене? Біз бәрін білеміз. Бірақ тәртібін білмейміз да. Тәртібін білмейміз. Сол тәртіпті тәртібін, шығарып беретін болса. иә, керемет, тәртібін. Содан кейін адамда жаңағындай үрей, сондай проблема соған кіріп кетеді ғой, мен енді бұны қашан төлеймін деген. Сол үшін шынымен ақ жаңа кітапқа менің ойымша сол рухани қазынанда рухани емді де кіргізу керек сияқты, рухани жағынан қалай келу керектігі. Иә, бәке, өте тамаша. Ал енді өте күшті дүниелер айтылды деп ойлаймын балан. Менің бір Марсель Прусттың сауалнама анкетасынан біраз сұрақтарым бар еді, соған келсек, иә, қарсы болмасаңыз. Сондай қысқа қысқа сұрақ, қысқа иә жоқ, не болмаса жауап бермеймін деп айтсаңыз да болады. Ер адамның бойында қандай қасиетті бағалайсыз? Оны бір сөзбен айту керек па? Өзіңіз біліңіз. Екі сөз, үш сөз, бес сөз бола береді. Ер азаматтың бойында адамгершілік. Адамгершілік. Ал әйел адамның бойында қандай қасиетті бағалайсыз? Еркелік. Еркелік. Супер. Сүйікті ісіңіз. Спорт. Өз бойыңыздағы құндылық, қандай қасиетті жоғары бағалайсыз? Мен ба? Жұмсақтығымды. Бақыт деген не?
Бақыт деген бүгінгі шағың, қолыңдағы барың, әрбір жеткен жеңісің, жетістігің. Ал бақытсыздық деген не? Бақытсыздық деген өзіңнің Алланың берген, Құдайдың берген талантын, қабілетін тұншықтырып, соны дамытпай отыру сол бақытсыздық. Егер өзіңіз болмасаңыз, кім болатын едіңіз? Кім болғыңыз келетін еді? Мұғалім. Мұғалім? Қандай сабақ? Тарихтан. Қандай сабақ? Керемет. Неден жиіркенесіз, нен жек көресіз? Е, көп қой, оның қайсысын айтамын оны? Дәл қазір есіңізге түскен дүниені. Арамдықтан жиіркенемін. Сатқындықты жек көремін. Антипатия тудыратын тарихи тұлғалар сізге ұнамайтын? Жауап бермей ақ қойыңызшы. Дәл қазіргі рухани күйіңіз қандай? Супер. Керемет. Басты кемшілігіңіз? Жалқаулық. Жалқаулық? Мен сенбесем, оған бағлан, мен сізді жалқау деп ойламаймын. Кітап жазып жатсыз ғой, қайдағы жалқаулық? Жалқаулық ол оның енді жалқаулық басым әрбір көп мына уақытым жоқ деген бос әңгіме деп айтар едім мен. Уақыт жеткілікті соны қаншалықты тиімді қаншалықты пайдалы қолданып отырмын. Мысалы қазір үйде отырып алып мен мысалға көрмейін десем де российский сериалдар көріп қойып отырмын, маған оның түк керегі жоқ та оның. Сонда Вообще да қазіргі көп. руханиятыма қарама қайшы нәрселерді қазіргі талпынысыма, бірақ сонда да көріп қоямын сол. Яғни әлде де орнын, соның орнын толтыратын нәрселер қарау керек, соның орнын толтыратын нәрселерден айырбастау керек. Дұрыс. Қандай елде тұрғыңыз келеді? Ешқандай елде тұрғым келмейді, бір Стамбулда үйім болса деген бір ғана ой бар, теңіздің жағасында бол. Керемет. Негізінде ауылда тұрғым келеді. Ол да. Атақ, даңқ адамды құрта ма? Бұл пышақтың жүзі секілді ғой. Пышақпенен нан турауға да болады. Пышақпенен адамға зиян тигізуге болады. Сондықтан менің атақ танымалдылығым, менің пайдасы да берген жағы бар, зияны да берген жағы бар. Зиян берген жағы әсіресе қарыз ақша алған кезде. Бір адамды менсінбегеніңіз, сондай жоғарыдан қараған кездеріңіз көп болды ма? Көп болады. Әлі де болып тұра ма? Әлде болып тұрады, әлде де күресемін. Керемет. Сіздің ұраныңыз, девиз. Мен де өзімді өзгелерге де айтып жүрем, Жәнібек Карменовтың адам болып келдім өмірге, адам болып кету тілегім, бәріңе соны тілегім. Осы. Жақсы көретін құсыңыз бар ма? Жақсы көретін құсым қазіргі уақытта неге павлинге ғашық болып жүрмін. Керемет. Гүлді жақсы көресіз ба? Гүлді ұнатасыз ба? Гүлді енді бұл енді гүл десе мен балалық шағымда қызғалдақ есіме түсіп, нәурізек қызғалдақ. Қандай түсті ұнатасыз? Нақты бір түс, ақ түс ұнайды негізі. Егер сондай мүмкіндік болса, бойыңызда қандай қабілеттің пайда болғанын, не болмаса болғанын қалар едіңіз? Сондай бір сверхъестественный дейді ғой. Қандай қабілеттің пайда болғанын? Егер сондай мүмкіндік болса, қиялға кішкене ерік беретін болса. Маған қазіргі жетіспейтін нәрсе ол жаңа айтып отқаным ғой сол. Қалай айтса болады? Жалқаулықты жеңетін бір шаршамайтын
энергиясы мықты сондай бір қабілет болса. А, не еді ана? Супер человек пе еді? Не еді? Человек паук пе еді? Шаршамайтын адам болсам дегенім ғой. Аха, керемет. А, еркек сүрінген кезде әйел не істеу керек? Еркек сүрінген кезде әйел оның әр адамның өзінің негізі жақсы қабілеті, жақсы қасиеті бар ғой. Яғни сүрінген кезде демеу болу керек, ал енді демеу болатын ол оның фишкасы деп айтайықшы, сол түсінікті болады. Сол фишкасын еске түсіріп, соны өзінің өзіне деген махаббатын қайтып ояту ғой. Рахмет. Қандай тамақты жақсы көресіз? Тамақ талғамаймын. Талғамайсыз ба? Әйеліңізге онда, әйеліңізге жақсы екен тамақ талғамасаңыз. Сұрайды, не тамақ деп, білмеймін, жасай берші деп. Балан, материалистсіз ба, жоқ руханиятқа жақынсыз ба? Руханиятқа жақын не? Енді мынандай сұрақ, кешірім сұраймын алдын ала. Қалай өлгіңіз келеді? Сақалымды сипап, бала шаға немере шөберелерге қарап, бәрін жік жікке бөліп, әркімнің әрің қайсына бір аманаттарын табыстап, сен мынан жаса, сен мынан жаса, сен ана жер жаса, сен мынан жаса деп аманат толық жеткізіп, сөйтіп өлген жақсы көремін. Күшті. Құдайдың алдына барғанда не айтасыз? Көргеніме, дидарыңды көргеніме қуаныштымын. Күшті. Керемет. Балан, қазір дәл қазіргі уақытта осында құмар оймен ойнап жүрген, не болмаса маскүнемдікке салынып жүрген, сондай бір тығырықтан шыға алмай жүрген. Әйтеуір білет соны дұрыс емес екен, бірақ сонда да шыға алмай жүрген. Егер сондай адамдар тыңдап отырса, жалпы сондай адамға не айтар едіңіз? Өзіңді құрметтеу ғой, ең бастап сені біреу құрметтесін десең ол өзіңнен басталады. Өзіңді өзің жақсы көруің керексің, өзіңді өзің құрметтеуің керексің. Мынау алла тағаланың берген, мынау біз өзімізде де әнде де айтамыз ғой, қадірлі алтын бас деп. Осы қадірлі алтын басымыздың қадіріне жететін болсақ, соны қадірлей алатын болсақ, әр адам әрігіне өзін жақсы көреді. Одан кейін бұл эгоистікке жатпайды деп ойлаймын. Өзіне деген махаббатын ояту шарт. Одан кейін ол ішу болсын, ол құмар ойын, ол карта, ол қыз құмарлық болсын, ол пара алу болсын, кез келген темекі тарту, бұның барлығы айналып келгенде жалпылама құмар. Осы құмардың жақсы да бар, зияны да бар. Сол зиянды құмарды жақсыға айырбасты деп кеңес беретінім. Қолдан ол келеді. Өйткені мен өз көзіммен көргем, ол өзімнің өмірлік тәжірибемде бар. Қазіргі оқып жүрген, кездесіп жол көрсеткен балдар азғантай уақыттың ішінде тас талқанын шығарып, қарызынан құтылып, алам деген үйін алып алған қаншама азаматтар бар. Өйткені ішіп жүретін адамды, құмар ойнайтын адамды, бұлардың барлығы абсолютно талантты адамдар. Абсолютно талантты адамдар. Сондықтан мен айтатыным, азартты азап қылмай, оны талантқа айырбастап, өмірдің ләззатын сезіну керек. Осыған мен қосылам. Өте күшті, мықты айттыңыз. Өте талантты адамдар, және энергиясы көп, ресурсы мықты да жігіттер, еркектер де, өйткені сол энергияны олар басқа нәрсеге пайдаланып жатыр да. Оны тау қопаруға пайдаланса енді керемет болатын еді. Масқара, масқара результат береді олар. Балан, бір нәрсені білгім келіп тұр. Әлі де түсіңізде көріп, сон бір шошымайсыз ба? Сондай бір ойлар келіп түсіңізде көріп, сол баяғыда болған кездерім, соны әлі мен істеп жатыр екенмін деген сияқты бір шошынып сондай нәрселер бола ма? Түске ене ма? Бұрынғы кездеріңіз. Ол қай кезде болады ондай нәрсе? Ол ана жүректен жібермеген кезде болады. Ол мидан жібермеген кезде болады. Мен де қазір Аллаға шүкір, мен бұл Мысалы адам сол нәрсені
Korkatın bolsa әлін көрейін, сон мен істеп қоймайын, ішіп қоймайын, ойнап қоймайын деп қорқып жүретін болса, әлі жүректен жібермек деген сөз, иә? Бірақ оны істемесе де. Иә, істемесе де жүректен жібермейді, ол ойда тұрады, жүректен кетпеген нәрсе. Енді мен өзім қазір бұл ақ пен қара төңірегінде сабақ өтіп жүргендіктен, 4-5 жігітпен сабақ өтем, бұны бұл туралы бұл тереңірек ары қарай кетемін. Біз бағана бастапқыда айттық қой, Алла Тағала адамдар мен жындарды маған құлшылық ету үшін жаратты. Жаңағыдай қарыз алу мәселесі не үшін ойнайды? Мына мнение деген қайдан шығады? Адам баласы өзі әулие емес. Ол адам тарихында ондай нәрсе болмаған. Қазір мысалға біз отырмыз, бір секундтан кейін алдағы уақытта біз не болатынын білмейміз. Бірақ біз ойнаған кезде қазір мына команда 2-1 болады, немесе мынандай цифр түседі, мынандай карта шығады деп біз алдын ала болжам жасайтын, бізде ондай қадір қасиет, ондай қабілет, бізде ондай әулиелік, ондай дәреже бізде жоқ. Бірақ біз железно мнение болып тұр деп мнениені тігеміз. Ал енді сол мнение деген қайдан келеді? Оны ол қайдан шыққан мнение? Жаңағыдай қарызды қақтан тез тауып аласың, қандай деңгейде өмір сүріп жатсың, бұның барлығы бұл сабақ барысында айтылған кезде повторение мать учение деген сияқты. Мен әр айтқан сайын мен өзімде кейде бір таңғалып қалатын тұстарым бар. Сондықтан дәл осы тақырыпқа байланып қазір осы тақырыпты жиі жиі қозғағандықтан күнде өзі бір қырсырлар ашылып жатады. Сондықтан кейде ойлайды, қайттан барып қоймайсың ба деген сияқты сұрақтар келеді. Ондай ойға, ондай ой келетін болса, қалай деді, ойбай деп мен шошымаймын. Яғни өзімді өзім андай бір қорқынышқа әкеп итермейтін болдым қазір. Мысалға сондай ой келетін, ой кеп қалатын, құдай сақтасын, егер сондай бір ой кеп қалатын болса, жақсы, онда Алла Тағала сондай бір ойнайтын ақша тауып беретін болса, онда қайырымдылыққа бере салам. Жігітше ма? Жігітше, иә деп. Мысал, ал ойнағың келіп тұр ма? 5000 доллар ақшаң бар. Ал бір жерің шыдаса, апарып бере салма біреуге. Деген сияқты, ондай қайта солай енді басып отырып, солай тұншықтырып отыра беремін. Керемет. Қинамаймын ғой жалпы айтқанда. Аха, вот осы тактика өте мықты тактика деп ойлаймын. Өзіңді жоқ, жоқ, жоқ демей, иә, иә, келісу керек те, сосын кезінде көреміз. Иә, иә, иә. Иә, иә. Балан, өміріңіздегі қазіргі бір жоспарыңызда ең үлкен мұратыңыз, арманыңыз ба? Бар ма сондай қандай өмірлік мұратыңыз, бір мақсатыңыз? Енді мен бала кезден негізі өзімді кейде жазбаларымда айтып жүрмін ғой, біз бала кезде не ойласақ, негізі есейген шағымызда соған қол жеткізгенімізге біз аса мән бермей қалады екенбіз. Мен баяғыда бала қиялымда мен Бекзат Саттархановтың Аха, қатып қалды. Қатып қалды. Қатып қалды, иә? Мен дауысым естіле ма? Да, қымбат оқырмандар, бакенге естімей қалдым, қатып қалды. Сіздерде қалай болып жатыр өзі? Ойбой, эфиріміз мүлдем қатып қалды ғой. Естіліп тұр ма? Аха, иә, қатып қалған екен. Қатып қалған екен. Көре алмай қалдық, иә? Қазір Инстаграмға не болды? Қазір баланы қайтадан қосайын. Міне, бітіп қалды ғой өзімізде. Иә, қатып қалды. Бұл енді техникалық осындай дүниелер, енді бұған біздің кінәміз жоқ. Қазір міне баланы қайтадан қосып жатырмын, запрос жіберіп. Қазір соңғы сөзін, соңғы айтқанын аяқтайық. Содан кейін сіздердің де уақыттарыңызды алмай, өзіміз де уақытымызды алмай демалайық, иә? Жоқ болып кетті.
Бәкеңмен қоштаса алмай қалдық қой. Әңгіме керемет болып жатыр еді, иә? Қоштаса алмай қалдық қой. Қазір кішкене кішкене күте тұрыңыздар енді. Техникалық дүниелер, иә? Техникалық нәрселер мындай болып тұрады. Өзім де қоштасайық деп айтайын деп жатқам. Жаң естілмей кетті, дұрыс болмай қалды, білмеймін не болғанын. Күтеміз ба? Бәкеңді күтеміз ба? Не істейміз? Я, қымбат оқырмандарым, бәріңізге де көп рахмет. Осылай қосылып тыңдап жатқандарыңызға. Бағлан Әбдірайымов өзінің өмірлік жолынан өте күшті күшті дүниелер айтты деп ойлаймын. Түсінген адамға, я, жүрегінің көзін аша алған адамға өте керемет жақсы сұхбат болды. Әрине ол сіздердің де арқаларыңызда, сіздердің осылай қолдап жанды эфирге қатысып жатқандарыңыздың арқасында. Бағлан да шынайы өте жақсы жауап берді. Кіре алмай отырмын деп жазып жатыр екен. Қазір балан кіре алмай жатырмын деп жазып жатыр екен. Мына жақта адамдар күтіп жатыр. Ана не деген сияқты, концерттегі сияқты болды ғой, иә. Сахнаға шығыңыз енді, бәке. Бірдеңе істеп, телефоныңызды бірдеңе істеп сахнаға шығыңыз. Қалай, сіздерге ұнады ма эфир бәріңізге? Ойларыңыздан шықты ма? Бір келелі дүние болды ма? Кер байланыс біз үшін өте маңызды. Білесіздер ғой. Так, мінекей газ қосам. Так, мен қостым. Ал енді кішкене күте тұрайық, ана мінекей қосылды. О, керемет, супер. Бәке Анау жаңағы. не 4G деген нәрсе жоғалып кетті да? Мен ойладым, ана үш әріпті біз көп айтып кетіп едік, солар ма деп. Солар кедергі келтіріп кетті ма, не болды бізге деп. Түріңізді тыңдатпай. Аха, сөзді аяқтай салайық онда, иә, бәке. Жаңа арман туралы айттық қой, бала кезде сол боксшы болсақ дедік. Енді есейген кезде мысалы өнер адамдарының арасындағы болған жобада, иә, мысалға жеңіп шықтым, ол бір арманым орындалды. Одан кейін осы бір әнші болсақ деп армандадық, ол арманда орындалып жатыр. Ендігі қазіргі мынау өзімнің енді армансыз адам қанат түсіп құспен тең ғой. Енді өзім шынымды айтсам үлкен бір кәсіпкер болғым келеді. Одан кейін тек мынау әншілік емес, бір тұлғалық қалыптастырып сондай бір қазаққа бір пайдам тиетін, сондай бір қоғамға, дәстүрге пайда тиетін сондай бір азамат болу, сондай бір қазір Құдайдан тілейтінім сол. Одан кейін бір 5000-ға жуық ер азаматтар тәрбиелейтін сондай бір орталық болса деген секілді піспеген шала шарпы сондай бір ниеттер, армандар бар негізінде. Маша. Оған да жетеміз деген ойдамын, иә, Құдай қаласа. Иә, өте керемет. Бағлан мырза, шынымен ер адамдарды шынымен сондай кіші жас кезінен, иә, оқытатын, бөлек оқытатын, рухани сабақ беретін, рухани дүние беретін ондай мектеп ашылып жатса, онда бұл өте тамаша болады деп ойлаймын. Қолдаймын, Құдай осы қаласа. арман мұратыңызға жетіңіз. Енді Бағлан мырза, сіздің маған қоятын сұрағыңыз бар ма? Сізге қоятын сұрағым, нақты мен бұл туралы ойланбадым, бірақ инста парақшамнан оқып үнемі
жаңағындай жазбаларды оқып, жалпы мынау бағытыңызға қолдау білдіріп сөйтіп жүрген азаматтардың бірімін. Сондықтан мен тек қана сізге сәттілік тілегім келеді. Сұрағым жоқ, егер сұрақ туындап жатса, эфирге қонаққа шақырармын. Оо, керемет. Рахмет. Мен жақсы көремін, негативті комментарийлер бар екен, жауап берейінші мен. Давайте. Шегірткелер деген жақсы болды қазір. Мындай жалпылама теңеу бере салды да, енді мен мына бір нәрсені қосқым келеді осы тұрғыда. Сіздің де оқырмандарыңызға айта кетейін. Біздің де оқырмандар есте сақтасын. Жалпы адам адам туралы айту үшін алдарыңызда еркек болып сөйлеп отқаннан кейін менде ешқандай шегірткен белгісі жоқ. Одан кейін адамға ондай сын айту үшін, ондай пікір жазу үшін негізі әркімнің өзінің ана көкек өзінің атымен шақырады деген сияқты өзінің адамдар негізі деңгейін білдіріп қойып жатады. Ал енді жаңағыдай дәл солай айту үшін адам үш жағдайда немесе сапарлас болуы тиіс, ол хадисте де бар. Одан кейін көрші тұруы тиіс, одан кейін бастап туыстық қарым қатынаста болуы тиіс. Енді осы үш нәрсе адамда болмайтын болатын болса, онда айтылған әңгімелердің барлығы өкінішке орай мендегі самозащитам дейміз ғой, бағанағы айтқандай блок менде өте жақсы. Сондықтан осылай бос қаңғыған сөздер айналып келіп аузынан шыққан сөз, жазылған сөз өзінің тағдырына айналып кетуіне ешкім кепіл бере алмайды. Сондықтан осындай жазған сөздерге мен сондай пікір білдіргім келеді. Одан кейін лотерея ойнатып жүрсең анау мынау деген сияқты тағы да бір әңгімелер бар. Лотерея ойнататын болсам, иә, ойнатқаным рас, бірақ мен лотерея ойнату үшін мен фантик сатқан жоқпын, немесе болмаса бір билет сатқан жоқпын. Мен не саттым? Кітап саттым. Яғни қолыңызда құнды зат қалды, ұтсаңыз ұтпасаңыз да түсінген адамға кітап ол өмірлік азық болып есептелінеді. Ал енді кітаптың құнын, кітаптың бағасын білмейтін болсаңыз, онда мен сіздің деңгейіңізге, сіздің дәрежеңізге мен түспей ақ қояйын. Ал енді лотерея туралы нәрсеге осымен дұрыс жауап бердім деп ойлаймын. Сондықтан қатты айтып жатсам немесе басқа болып қалса кешірім сұраймын. Супер. Негізі адамдар сондай негатив нәрсені жақсы көреді ғой. Ана питация деді да, сондай бір құнарланды. Мына жақта бір керемет рухани бір бәле бір бәле деп жазып қойсаң, мына жақта біреуді жамандап жазып қойсаң, адамдар сол жаққа қарай жүгіреді да. Ол деген сондай инстинктті біз мысалы көршілер айғайласып жатса, ей, мыналарға не болды деп бірден құлағымызды тосамыз да мысалы. Адам өзі сондай. Енді қазір ораза айы, қасиетті ай, рамазан ай, ойбай біз қазақтар мұсылманбыз, андай мындай деп айтқанда біз өте мәстірміз да, бірақ та соны өзіміздің әрекетімізбен дәлелдей алмаймыз да, қарапайым комментарийға байланысты. Бір кино көрген өткенде сонда айтады да жаңағыдай, все записано деп, все сохранено, барлығы жазылып жатыр, барлығы сақталып жатыр. Қымбатты оқырмандар, барлығы жазылып жатыр. Қандай сөз сөйлейміз, не дейміз, қандай дейміз, комментарий бүкілі жазылып жатыр және бәрі сақталады. Сол есімізде болсын. Дұрыс айтасыз, анау ойыңды түзе, ойың түзесің, сөзің түзеледі, сөзің іске айналады, ісің әрекет, әрекетің мінез, мінезің тағдырға айналады ғой. Сол сияқты сол осы кісілерге де соны айтқым келеді. Одан кейін енді өкпелеудің қажеті жоқ, өйткені айналып келгенде жаңағы Абай атамыздың сөзінен айтты ғой дейді, шырылдау шегіртке деп. Енді Абай атамыздың мына бір сөзі де сол айтып жатқан адамдарға жауап беруге әбден болады да. Өзі шошқа өзгені ит деп ойлар дейді. Енді берді сорласудың немесе бір бірімізге күйе жағудың қажеті жоқ. Одан кейін тағы да осы бір сөзбен аяқтай қорытындылай кетсем, адам негізі қателескен Алла тағала ұнайды. Адам қателескеннен кейін тәубесіне келген кезде Алла тағала оны жақсы көреді. Енді мінсіз адам ондай жер бетінде ондай адам жоқ деп өзім есептеймін. Одан кейін біреудің мінін көргенше, біреудің жамандығын тергенше өз бойыңды тазалап өзіңмен күрес өлгенше деп Шәкәрім атамыз айтқандай, біз біреудің күнәсін көргенімізбен өкінішке орай біз оның тәубесін көре алмаймыз. Ең апасыны ең қорқынышты нәрсе сол. Егер ол адам тәубесіне келіп қойған болатын болса, онда біз өзіміз ертең сол өсегіміздің етін жеп қалуымыз ақыретте әбден мүмкін. Осы мен айтпағым. Рахмет Бағлан, өте күшті ғибратты сұхбат болды деп ойлаймын. Көптеген оқырмандарға ой салатын, уақытыңызды бөліп
Осы эфирге келгеніңізге, келіскеніңізге мен басым деп рахмет айтамын. Осы ақ Рахат пен сол, қара иә. кітабы, иә, көптеген адамдардың жолының ашылуына бір қандай да себепші болсын деп тілеймін. Және алдағы уақытта да шығатын мына қарызға байланысты кітабыңыз сондай бір жеңілмен, қайырмен шықсын. Сол кітапты сүйіншілеп отырайық. Бұл кітап енді шынымен ақ үлкен қазына ғой, бұл керек. Тем более сіз өзіңіз соның бәрін көріп келген адам ретінде жазу бұл өте құнды дүние болып табылады. Сондықтан бағлан сізге ұзақ өмір тілеймін, денсаулық тілеймін. Және Рахмет, амин. рухани әлеміңіз, я, рухани әлеміңіз әрдайым да жарқын болып жарқырай берсін. Қара жағыңыздың бәрін басып қалсын. Бағлан, көп рахмет. Жақсы, онда эфирімізді осы жақсы нотада аяқтайық. Көп рахмет. Жақсы, сау болыңыз. Сау болыңыз.